Моңғолияның Баян өлгей аймағында тұратын қандастарымыз Қазақтың ұлттық қолөнерін дамытуға үлес қосып жүр. Мұнда ұлттық киімдер мен түрлі бұйымдар тігетін арнайы өндіріс орындары көп. Өнімдерінің сапасы жоғары болғандықтан оған сұраныс та көп. Әсіресе осы өңірге келетін саяхатшылардың ұлттық нақыштағы бұйымдарды сатып алуға деген қызығушылығы ерекше. Берік Көшербаевтың репортажы. Бұрында бұл ғимаратта мейрамхана болыпты, ал қазір үлкен тігін цехы орналасқан. Қазақтың ою өрнектерімен безендірілген бұйымдарды жасаудағы басты мақсат ұлттық қолөнерді дәріптеу әрі мол пайда табу. Осыны қалай әлде өркендетеміз, ұлттық қолөнерімізден өзімізден кейінгі жастарға қалай жеткіземіз деген мақсатпен жұмыс істеп жатырмыз. Алтай Керей деп аталатын бірлестіктің құрылғанына 7 жылдан асты. Қазір бұл жерде өнімнің 100-ге жуық түрі шығарылады. Кестеленген төсек жапқыштар, киім-кешек, қыздардың қолдорбасы мен түрлі кәдесыйлық бұйымдардың барлығы ұлттық нақышта тігілген. Бұл аса құрметті қонақтарға арналған пұшпақ жағалы шапан. Жағасы түлкінің алдыңғы екі аяғының терісінен құрап тігіледі. Мұндай бір жағаны тігу үшін 33 ал тымаққа 26 осындай міне пұшпақ қажет екен. Қазақтың ұлттық қолөнерін өркендетуге Баян-өлгей өңіріндегі смер тігіншілердің барлығы өз үлестерін қосуда. Көбі кестелерді үйде отырып тігіп, кейін осы жерге келіп тапсырады. 2 жыл болды мен осыған кесте тігіп әкеп беріп тұрғалы. Үйден әкеп тапсырысымды алып, үйден тігіп әкеп сөйтіп тұрамын. Жалақымызда жақсы істеген еңбегімізге жарайды. Қандастарымыз жасаған бұйымдарды саяхатшылар көптеп сатып алады екен. Түрлі көрмелерде де сауда жақсы жүреді. Астана күндігіне мен 2 рет барып қатыстым. Неменеге Үрімжі қаласының Азия, Еуропа сонда үлкен жәрменке, дүзінеше ел қатысқан жәрменкеге осы жоқта да қатысып келдім. Гүлнар Оралханқызының айтуынша, соңғы жылдары Баян-өлгей аймағындағы қазақтардың ұлттық киімге деген ықыласы ерекше артқан. Мұндай үрдіске жергілікті билік те жақсы қолдау көрсетіп отыр. Керек десеңіз, биыл Наурыз мейрамы қарсаңында барлық мекеме қызметкерлері 3 күн бойы жұмысқа ұлттық киіммен барыпты. Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы, Моңғолия, Баян-өлгей аймағынан.